Ол бастайық онда. Кеттік па, готов к игре? Чё, начали? Вы готовы? Так, а бұл ойынды, айтпақшы, бір айтып жіберейік та, бұл ойын дайындаған бізде Тәке міне отыр өздері. Тәке Баев отыр. Тәкеңе рахмет. Білмеймін енді, смотря не ойын, не сұрақ дайындаған білмеймін, бірақ 3 күн мен бос емеспін, мен ойнамаймын, мен сендерге сұрақ дайындап жатырмын деп еңбектенген. В общем, бастайық, кеттік, готов к игре. О, О, CJ Game. О, бірінші Артос. сұрақ. Артос Артос. представляет. Не істейміз? Артос несі? Ответить пас па? Мынау не Мынау- білейді? Мынау дота ғой мынау, мен білмеймін ғой. А, міне, TikTok, аниме. Міне, міне, міне. Көлік маркалары, қазақша мем, қазақша сериалдар. Ебать, мынаның бәрін дайындадың ба, не? Мынау- Рандом Дайындадым. сериал, сериал, Фильм, футбол, Роналду деп. Е, шүй! Болды ғой, Роналду дей салсаң болды, футбол екенін түсінеміз. Эмоция арқылы фильм тап дейді. Классический. Бірінші раунд. Бірінші раунд. Қандай Қандай фильм? фильм? Қандай фильм? Сериал. Қандай мультфильм? Шетелдік әндер. Тикток. Ток. Ал, Так, таңдаңыздар. Қайсысын Е, таңдаймыз? Мынау, мынаның өзі очко ма? Иә, мына Кім таңдайды очколар, өзі? Категориялар. Қойшы. Кім? Мен чатым отырсыңдар ғой, бірінші чатымда таңдайды? түсінікті ғой бәріңе. Кім таңдайды? Так, қандай мультфильм, шетелдік әндер? Мен TikTok таңдаймын ба? Жоқ, таңдай алмайды екенмін. Ответить. Таңдай алмайсың. А, выберите начинающие. Да, Ерекеден бастайық. Ереке, бастаңыз. Давай. Еще 100-ден Қандай? бастайық тиктоктан. TikTok 100 дейді. Аха. Қандай мем? Білмеймін. Жазу керек, жазу Е, керек. Былай, мынау қандай мем еді? Шыны керек, Так. азық түлік қымбат, шыны керек. Шыны керек, ешқандай не жоқ. Не жоқ қой? А ғой? Шыны керек қой, ешқандай не жоқ. Ей, Мысалы, өзің де өтесің, мысалы, не қылады, ешқандай не, қандай не, мысалы, Тоқтаңдаршы. не боласың, мысалы. Е, мынау не, қалай ответ етеміз аны? Тоқта, тоқта, уақыт. Мына неге уақыт Не уақ? уақытты өшірген едім ғой? Ой, уақ, Жарайды, уақ дей бердім, братан. Уақ, уақ, уақ. Я прав дей салайын да онда. Болды. Уақыт дұрыс емес. Жоқ, Я енді не против. істейміз? Мынау не болды жаңа, біз А. вариант таңдаған жоқпыз ғой? Иә, Жоқ, вариант. сен таңдамайсың ғой, Ержан таңдайды ғой. Ержан, Маған Ержан жіберген таңдайды. ғой. А, Ержан ба Ержан. таңдап отқан? А, онда Иә, айтпайық иә. та біз, онда ол жеңіп кетеді ғой, біз көмектесіп жатырмыз ғой. Сол ғой, сол ғой, сол. Енді кім қазір? Домалақ. Ка таңдайды. Кім таңдады? Ержан. Вопрос для всех. А, Вопрос бәріне ма? для всех. Түш. Менің сыныптасым. Жазу керек, сообщение жазу керек. Майди тапты. Менің сыныптасым маған физика. Ой, Ау, ау, ау. Су. Менің Менің сыныптасым сыныптасым математика. математика. Қосу, Қосу қосу. Алу. Мектепке дәптер ал. Мынаны Менің Мынаны сыныптасым, менің сыныптасым сен үшін. Е, дауыс қатты емес па? Азайт, азайт, азайт. Өшіреді. Е, қалай өшіреді? Е, былай, рахмет, Тәке. Сыныптас есіңе алғаныңа, Тәке, ұйымдастырушы Тәкеңе рахмет. Так, Е, қандай кім фильм? таңдашы? Е, кім таңдашы? Азан таңдашы енді. Мен ба? Давай, мен таңдашы, ал давай, көрейік. Нормально ғой, иә, жігіттер? Сериалдың саундтрегі. Для всех дейді ғой. Білім, мынау не Ебать, музыка? мынау не мынау? Не болды мынау? Сериалдың саундтрегі. Мынау не сериал? Оны, Азеке, Еме- сіз білмесеңіз, ұят болады. Бля, онда мен білсем, онда Ұят болады мынаны білмесеңіз. Мен әдейі қойып қойғам. Дұрыс па? Бүйтіп қоя салайын. Дұрыс, Азеке, дұрыс таптың. Рахмет, чатым. Не, Менің не, чатым не? поддержка берді ғой маған. 209 сериал. Ербол көмектесті маған, прикинь, рахмет. Е, Мәдидікі де дұрыс екен ғой. Қошемет! Е, сыныптас десе дұрыс деп жатыр ғой. Біле, білмеймін. Мен де сыныптас қаламын деп жазып жіберсем, екі киноның біреуі шығар деп. А, А, Ереке, мен- минус төрт. А, енді шығып жатыр ғой. А, мен Иә, иә. мен істеп отырады екенмін ғой. А, сен ба істейтін? Онда Міне, Мадиді онда неге тамам. дұрыс қойып жібердің онда? Иә, Мәдидікі де. Е, сен, Мади- бля, тоқтай тұрыңдаршы кішкене. Бір жүргізуші. Тәке, сен А, 3 күн Мади, дайындалдым деп айттыңыз ғой сіз. Маған бірінші рет жүргізіп отырмын, Азеке, білмеймін программаны Е. дұрыс. Бүйтейік. Е, бәрі дұрыс болу үшін алып таста ананы, давай. Мәдиден балын. Қазір Қалай аламын бұдан? Ей, нормально, нормально, не болды? Выгнать деген бар екен. А? Болды, бастай. Қандай фильм Қандай дейді? фильм? Маған неге для всех, маған жеке жоқ па? Қандай Еба. Бля, мынау не фильм, е? Е, Бля, Уақыт кетіп жатыр. жігіттер, чат, чат, чат. Е, чатқа қарама, чатқа қарама, Е, өзің е. миыңмен жұмыс Иә, істе. өзім миыммен істеп жатырмын, бля. Рахмет, Мырзаева. А, киноны білемін мен, бірақ білмей тұрмын атын. Рахмет. Е, бля, бірінші орынға не жоқ па, бірдеңе жоқ па? Не болды? Silent Hill. Зомбилар дей салды ғой Мади, иә? Жоқ, еще минус 300-ге тығып жіберген қайсысы, мынау жүргізуші болмайды мынау. О, е, неге рахмет. сен? Е, Таза. Silent Hill, Болмайды да. мынау. Silent Hill. Е, таза біліммен ғой. Таза, Ей, ей. таза чатымның Ей, білімімен ғой. Неге Ереке выбирает деп тұр? Мен таңдашы, мен выбирать етейін. Мен выбирать етейінші. Давай, Білмеймін Азам, оны. таңдашы. Апелляция Апелляция дейді. берейік. А, неге апелляцияға беріп жатсың? Ей, мен болмайды ғой анау. Не Жаңа мынау? қалай, неге сіздер таңдауларыңыз керек еді ғой, білмеймін, ана бірінші рет жасап отқасын, программаны дұрыс білмеймін. Ей, Апелляция отказ. Жоқ. Жоқ, енді Азан таңда. Мынау кім таңдап жатқан? Сол Қандай мультфильм дейді? Мынау кім жауап береді мынау? Мен ба? Общий по Білмеймін, идее. А. Общий шығар. Мен ба? Ответить. Мен білемін ғой мына мультфильмді. Мен мына мультфильммен өскем. Мен мына мультфильмді 28 мың рет көргем ғой. Алдар көсесіңіз. Ей, ей, жоқ, ей! Өзгертем, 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 өзгерткім келіп тұр. Менің. Бля, қошқар мен, қошқар мен Жоқ. теке ғой. Қошқар мен тәке. Жоқ, тәке, қарашы, менде даже Е, жазатын мына қара, шықпады ғой. мен, Неге? мен таңдай алады екенмін, мен таңдай аламын. Мысалы, қандай фильм дейді. Жоқ, ТикТокқа керек. Ұтқан адам таңдайды ғой негізі, сондай ау. ТикТок, иә, сондай ау, мен таңдай алады екенмін. Ой, А, тоқтау керек еді ғой, Зайбал. Ей, аузын жап. Не жеп өсіп жатсыңдар? Агуша ғой, агуша. Агуша? Алма дегенмен ғой, братан. Е, молодец. Қаяқта тұрады ондай? Қандай вайн дегені шеше. Мынау тоқтау керек еді ғой, бірінші секундта тоқтау керек еді ғой, Зайбал. Агуша десейші, болды ғой. Мен неге жауап бере алмай жатырмын? Мен неге жауап бере алмай жатырмын? Өйткені Ереке ғой, Ереке, Ереке. А, Ерекең. Е, біз жеке жауап бермейміз ба? Ерекең ғана жауап бере бере ма жеке? Жоқ, жауап бере аласыңдар. Ана жерден сразу Дегенмен ғой, братан. кнопканы басу керек. Ответить деп басу керек қой деймін сразу. Иә, иә, иә. Ой, заебал. Құдайға Мысалы, шүкір, Ереке жақсы. таңда. Агуша дұрыс қой. Агуша Ереке, дұрыс. таңда. Ереке таңдайды енді. Ой, мен түсініп жатқан жоқпын, бля, маған ше тез тез түсіндірмесіңдер ше. Әне, бір- сериал саундтрекі, тыңдаңдар. Сериал саундтрек. Эй, шеше, ответить нахуй. Ответить. Ответить нахуй. Ответить. Бригада на. Мы не хотим стреляться, мы наблюдаем на. Ага, бітпесе. Үш, Еще. 3 минуттық музыка Ей. қоймадың ба? Жоқ, мынау дұрыс емес е, мынау істеп жатқан бар ғой мынау. Е, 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 неге- неге Тәке- Азеке, Азеке бірінші жауап берді, сол үшін дұрыс. Азеке бірінші жауап берді. Аза, а жоқ, Ереке выбирает Енді- вопрос дейді. Неғып? Еще сұрақты мен Ереке. таңдаймын. Азеке, енді сіз таңдайсыз. Таңдай алмаймын мен. Мен Сол таңдаймын сізде онда. Ереке деп тұр ғой, көрдің ба? Сен доступ берсе, сен Азаға таңдалатын. Сол. Қалай доступ береді? Білмеймін ғой. Онда мен бүйтейін, сұрақ таңдап отырайын, қалғандар жауап берсін. Е, жігіттер, мынаны дұрыстап ұйымдастырып келіңдер мынаны. Ой, нормально, Е, нормально. Вопрос с секретом. Вопрос с секретом. Секіреміз ба, не істейміз? 1000 не береді? Очко береді. 1000 балл. Давай, давай, давай. Айтсайын да. Білмеймін оны. Мына не бар? Сен мыңды бастым мен. Ответить на. Вопрос. Не, не, не мынау? Е, жігіттер, Ал экраннан қашпа, тәке, Е, отыршы. жоқ, Ереке кетті ау, Ереке таңдайды ау деймін. А, Мен таңдадым ғой. маған кетті, маған кетті музыканы мына таңда дейді. Қандай музыка? Қандай музыканың саундтрегі? Қандай сериалдың саундтрегі? Қандай музыканың саундтрекі деген қалай ол? Қандай сериалдың саунд? Хуй знает. Бас. Ана жерде. Тыңдап көрсіңдерші сен. Біз жаза алмадық та ғой просто. Мейрам. Жазбайсың, варианттар шықты ғой. Варианттарың шықты ма? Экранға. Е, мен таңдаймын. Не таңдайын, айтыңдар ал. Сіз білесіңдер ма, не сендер? Мынау менің чатым қаяқтан біледі? Шетелдік әндерді. Шетелдік әндер. Шетелдік әндер. Тез жазыңдар. Енді ответ жазылмайды, басылмайды. Дұрыс қой, до конца тыңдап, до конца тыңдайсыңдар ғой. Мына білемін мен өлеңді. Сәлем, сәлем. Сәлем. Еба. Бірінші шыққан адамға сразу балл берем. Жоқ, оң жақтағы неге жаза беремін ғой деймін, сообщениеге че-то. Қалай? Ол не ғой? Кейбіреуінде сообщениеге жазуға болады. Кейбіреуінде былай Тамаша. жазасың. Иә. Ответ жете алмаймыз, өйткені аз ответ беріп жатыр. Жазылу. Соғы, соғы. Болмай Нет, отыр ғой. нахуй. Конкиде Енді кім ответ қала. береді? Мәди ма? Иә, мен бердім мысалы. Ондай емес па, не? Иә. Риана дейді. Емес. Риананың жалғыз өзі емес қой. Бион Сол үшін- Риана мен Эминем ба? Эминем, Эминем, Риана. Е, мен білмеймін ғой бұндай. Жоқ, Таке, қарашы, Ей, менде ответ деген өткенде басылмайды шетелдік- да ана жерде. Дұрыс Сәлем, емес сәлем. мынау. Мына шығып кіру керек, короче, мынау. Жоқ, дұрыс, дұрыс. Мысалы, мен таңдаймын, көрдіңдер ма? Сделайте выбор. Әндер таңдаймын. 500-дік ал. Давай ал. Шетелдік ән. Мен білемін. Мен білемін. Жаз. Енді Тректің атын немесе жазатын не? Сен таңдайсың ба, дұрыс, дұрыс емес екен? Не таңдаймын, е, сендер жазсаңдар болды. Мама. Ереке таңдап жатыр. Ереке таңдап жатыр, Ереке жазады. Ой, бір бля, мен білетін. Неге Ереке ғана, мен неге жеке, мен неге жауап бермеймін, Тәке? Әдейі істеп қойғансың ба? Бля, білмеймін. Значит, Аза, жоқ, по кнопкам ғой, Аза. по кнопкам. Ана Бірінші жерде ответ деген басу керек қой, ответ дегенді. Е, Ответ. мен жоқ, мен жоқ, мен басып тұрмын ғой, мен бағанадан бері басатын. Кешеден, кеше басып Значит, кеткенмін. жоқ, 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 Ереке, значит, бірінші болып басқан да. Иә. Жазып үлгермедік та. Пошел нахуй, дұрыс емес. Мен Басшы, жазамын Аза, онда. Дұрыс басшы. емес. Басшы. А, осылай Тез ма? басуың керек. Иә, Иә. тез басу керек. Жазып үлгермей қалсың. Е, сұрамай ақ қой, операцияға жіберемін мен. Болды, болды, болды. Молодец. Рахмет. Молодец, бала. Сен атың кім? Менің атым Аза, Серікбол. таңда. Сұрақ таңда. А, мен ба, Сұрақ мен таңда, ба? любой. Та қандай Иә. фильм? Давай 500, нахуй с ним, нахуй. Давай, ма, давай, нахуй. Ебать, мен білемін анау киноны. Енді ответ тез. Е, айтшы, Енді Мади. басу керек қой. Айтса. Молодец. Ей, Молодец. Ебать, бірінші басып қою керек па, не? Қандай фильм? Иә, бірінші басу керек. Мені жынды қылдыңдар ғой. Міне, міне, міне. Бастым ғой мен, неге басылмайды? Басылмайды. Басылмайды Кім ғой. басты бірінші? Мен басуым керек қой. Бірінші. А, мен. Азеке, сен бастың. Міне, 1 плюс 1 ғой мынау. Иә, Ой, иә, дұрыс, екі дұрыс. икс пен саған. Екі Осуждаю, икс пен. Ербол, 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 керек емес, брат, ондай нәрсе жазбай ақ қой. Чатым, жаным. Рахмет, чатым, Қалай? бля, поддержка беріп жатыр. Аза, таңда, Аза, таңда. Чатты Чат оқуға оқымаймыз. болмайды ғой. Ей. Е, маған Болмайды. кім 30 мың теңге аударып жатыр, Ақбота Нұр? Осы 30 мыңды қоя тұр, сен таңдайсың қазір. Ха, TikTok 500. 30 мың теңге біреу аударды маған. Кім еді қатын ана? Е, қоя алмаймын мен. Қоя алмаймын мен. Далаға шықсам да қоя Бля, мынау кім деген несі, ёптігідік, алдық қой мынау. Қоя алмаймын мен. Мынау алдық. Алдық. Е, неге ответ Мен ештеңе басылмайды? демеймін, сіздер таңдайсыз. Жоқ, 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 жоқ. Алдық қой мынау, брат. Молодец. Бұл- Алдық. Қоя алмаймын мен. Қоя алмаймын мен. Далаға шықсам да қоя алмаймын. Қоя алмаймын. Е, жоқ, саған әңгіме айтсын ба, әңгіме айтпай ақ қойсын. Е, давай бәріміз жыртамыз. Давай, мен ба? Таңда, Так, қандай таңда, мультфильм таңда. 500, давай ма, давай на. Вопрос для всех. Бұл Так. оқып отырыңдар да. Каждый Вопрос ставка для играет всех. на нее дейді. Отправить нахуй, білмеймін. Бірдеңе отправить ете салдым. Е, очкоң ставить етесің ғой. Похуй, білмеймін. Бір, Иә, иә. бір очко ставить еттім. Ставить етіңдер, давайте. Етті мен ал. Сен Қандай мультфильм дейді. Білемін ғой мен ана. Жазыңыздар. Тез, тез, А. тез. Вопрос для всех, бәрі жаза алады. Планета жайлы еді, шешең. Нет, дұрыс емес, қате. Қаңбақ шалбар қайдағы қумаш? Бля, ұмытып қалдым мультфильм атын, жігіттер. Бля. Ұмытып қалдым, ұмытып қалдым, ұмытып қалдым. Давайте, давайте, давайте. Так, не еді аты, ана мультфильм аты қандай еді? Э, Қадірбек. э, сұрама, сұрама. Мынаны сенікі ақшаң ба? А, маған біреу Бля, донат лақтырып жарайды. жатыр десем. Мади, жарайды. Бол, бара ғой, бара ғой. Қадыр, негізі «Қадырдың бақыты» деген мультфильм. Блядь, сондай ма, не? Е, мынау мен бір рет көргенмін. Қабат деген ай. Қаңбақ шалды. Қаңбақ шалбар. Ереке. А, шалбар. Е, брат, «Планета жайлы» бір орысша мультик па десем, шешең. Аты Так, қандай? а, Аты, аты. шетелдік әндер, сериалдың сон қандай мультфильм? Да, мультфильм ұнап жатыр, давайте, қандай мультфильм ба? Ә, Давай. Дидар кеш жазған. Енді алайық та, бірінші болып бастық қой. Білетін Так, не, нәрсе. мен чатым О. тоқтаспайық, тыныш Бля, көрейік, иә, ана жерде. аза. Шрек қой, Шрек қой, Шрек қой мынау, Шрек көрмегенсіңдер ма? Ой, молодец, молодец. Шрек көрмегенсіңдер ма, не? Молодец, Азеке. Так, Азекеге а, шет, Ема, біз таңдаймыз ба жалпы? Жоқ, Отыра береміз. сериалдың саундтрекі давай ма, давай на. Мен ғана ойнаймын Тыңдаңдар, ол. тыңдаңдар, тыңдаңдар. Вопрос для всех. Бол, білем ғой мен. Мен білем ғой мен. Ла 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 ла. Молодец! Минуттан шығамыз ба? Ебать! Е, е. Бәріңізге иә дедім. Қайрат болды, Бірақ адам бол, Ереке. волейбол деп жазып жібердім, брат, нормально ма? Нормально, Бірінші оқ, нормально. бірінші оқ. Ей, ей, Ерекеге бермесе, Ерекеге бердім. Шетелдік әндер. Жазған адамға. Шетелдік әндер, достар. Менің чатым пиздец ақылды Тыңда, тыңда, негізі. тыңда. А, ответ бастың. Неге бастың? Е, не еді мынау? Мен Е, білмеймін. жас, Азеке. Мына жаққа жазып. Е, жарайды, қабылдадым, қабылдадым. Дұрыс. Е, мен примерно есіме түсірдім, братан, мен караокеде айтқам негізі ше. Так. Е, Аза, тикток тыңдашы, тикток. Азака, аз, Әділдік жоқ. Давай, көкте де TikTok, жоқ, TikTok. жерде де жоқ. Жоқ, әділдік бар, неге? Әділ, әділет партиясы. Бұл қандай вайн? Паралич вайн, паралич, блядь, заебал. Да, қандай вайн? Түнде ұстап қалатын андай дейтін еді. Бля, не деп айтады ана? Не вайн еді мынау, шеше? Не вайн еді мынау, ёп тігідік. Өзінің вайнын білмейді ғой. 18 миллион жинаған вайн ғой. Атын не деп айтатын еді? Қорқынышты Жоқ, вайн дейді. Қорқынышты вайн емес. Давай, Ереке, сен жауап берші. Давай, Ереке, жауап бер. Берілмейді ғой саған, ең шықты міне. Асықпасыңдаршы. Мә, мен чатым біледі ғой кәдімгі. Абай Құнанбаевтың туған жылын білмейді. Менің вайным біліп тұр ғой менің чатым. Жаным чатым. Бастырып қалады ғой онда. Жоқ, Ей, ёп тігідік. тыңда. Здорово, заебал деген ба? Здорово, заебал. Ей, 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 мен жауап бермеймін ба, немен? Жоқ, сен баспадың. Қойшы. Азеке, таңдайсың. Азеке, TikTok, таңдайсың. давайте. Ема. TikTok кетті ал. Темекі шегесің ба сен? Бля, тоқтап қалшы осы жерден. Түрім. Тоқтау керек еді негізі. Және Және спорт, Жауап бер, және жауап махаббат. бер, жауап бер! А! Бля! В ғой, басып жатырмын ғой. А, ана үстін баса ма? А? Нені алсам? О, Мади, дұрыс емес. Және спорт, және махаббат еді ғой. Йо. Спорт және. Ай, бля, қателесіп кеттім. Қателесіп Таңдасай, кеттім. Азеке, Азеке, таңда, таңда, сен таңда. А, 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 мен та... А, болды. Тыңда, тыңдаңдар, тыңдаңдар. Түрім айтып тұр ғой. Е, мынаны қарасай, жігіттер, Және чат спорт, қарасай. және махаббат. А, болды, болды. Және Қарасай. спорт, және махаббат дейді. Тәке, Едекең қарасай, минус 301 балға кіріп кеткен ғой. Е, минусқа тығып қалды ғой, әділетсіздік қой просто. Ереке, сен басуың керек қой жылдам. Эфирді Жылдам басуың жіберем керек. келейінші. Қандай мультфильм? Ма, мультфильм ұнайды екен. Болды, болды, тупить Вопрос етпеймін. секретом. Бәріне, бәріне тыңда, оқыңдар мына. Бәрімізге Бәрі бір бірден жауап бар ма? Бәріңе жауап, бәрің жауап бере аласыңдар маған. Уақытқа қарамай ма? Мына не, неге шықпай қалды? Ах. Ответить. Сен бір кнопканы басасың. Азаға бір нәрсе, аз жоқ. Қараса көрдің ба, азада бір нәрсе болып жатыр. Азада бір Мен нәрсе баса алмаймын ештеңе. Сенде Аза загрузка қараса кетеді төбесінде сенде. бір нәрсе тұр ғой. Не тұр төбесі? Азаға не істемесе, вот енді мен ответить Вопрос для всех. Енді Маған- қандай вопрос ответить етесің сен, Мәди? А, жоқ, Екі ставка мың- тік дейді. О, долбоеб. Ставка тіктің бе? Иә. Енді Рахмет, мен рахмет. қалай- Азеке, рейд жіберіп жатырсыз ба? Жоқ, жоқ, жоқ. Рейд жіберіп жатыр деп келіп тұр ғой. Болды, тәке. Молодец. Мен ал Екі икспен түсінбедім, беремін чатым. саған. Сен жаңа жауап бермедің ғой, Азеке. Жауап Неге мен бермедің. маған шыққан жоқ қой ештеңе жауап бер дейтін. Сол ғой, бетінде ответ деп тұрады. Менде де сөйтіп тұр күні бойы. Жоқ, ставка тігесіңдер, ставка тігесіңдер. Ставка Қайдан тігу керек еді. Ол қай жерде тұр ол? Астта тұрады. Қошқар мен теке. Алдар көсе ғой. Шетелдік Сол әндер. Басып 8, 9, 10. Ал, жазыңыз. Азеке. Мистер. Мистер Пропер. Е, ондай Мистер- емес қой, дұрыс емес. Бес Азеке. ответ етейік. Минус бердім. Бля, не еді? Айтпа. Мен білем дейді ғой еще. Бля. 1, 2, 3, 4, 5, 6 дес. Просто 1, 2, 3, 4 деп жазып шықтым ба, Мади? Ереке, жауап бер, жауап бер. Ай, красавчик. Не екен? Ей. Дұрыс қой, 1, 2, 3, 4 ғой. 5, 6, 7 жоқ. Мади, өзіңнің очкоң, өзіңнің жылың болып тұр ғой, қарасай. Е, бес бонус бер, Питбуль. шығайық минустан. Міне, бердім, Бля, бердім. Екі мына өлеңде ит айта ма не? Е, Адам Ал, айтады даже. Ереке, қандай таңдаңыз. екен? Йо. Өйткені сен ұттың ғой, ұтқан адам таңдайды бұл жерде. Сериал саундтрегі. Мен білемін мынаны. Бәрін. Мына ойынның саундтрегі. А, Тыңда, тыңда. Вопрос для всех. Басып үлгеріңдер. Қазақша Бля. сериал. е, мен білмеймін мынаны. Подсказка. Қазақша сериал. Чатқа қарама, Азеке. О! Ха-ха! 2 икспен. Мәш. Ей, Ереке, саған беріп жібердім байқамай. Қотақ. Бля. Рахмет, рахмет. Человек паукқа да беріп жібердім. Бля, білмеймін ғой, мен Зарина көреді ғой мына сериалды. Бля, байқамай Азекеге очко көп беріп жібердім. 2 икс. Человек паук қой дұрыс қой өйткені. Шетелдік әндер. Шетелдік ән бе анау? Иә. Я, я. Жауап беріңдер тез тез. Мен білем, мен білем, мен білем. Мен білем, мен білем, мен білем. Мен білем, мен білем, мен білем. Мади, жауап, Мади, ай! Айтпа, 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 айтпаңдар, айтпаңдар, жігіттер, айтпаңдар. Айтпаңдаршы, Ереке, айтпаңдаршы, давай, жауап бер. айтпаңдаршы. Айтпаңдаршы, айтпаңдаршы, пожалуйста, айтпаңдаршы, чат. Мен өзім жауап беремін қазір. Мен білемін мына өлеңді. Деген ғой. Мен көп тыңдағанмын бұл өлеңді. Жауап бер, жауап бер, жауап беріңдер тез, жауап бер. Е. Ана, тамырлар неге жылайды дейтін ба сондай өлең емес пе? Умай ана ғой. Умай ана. Молодец. Е. Қомай А. ғой. Хомай. Сол емес пе енді? Ә, үш ақ сұрақ қалыпты ғой. Қандай мультфильм, давай кеттік. Бұл бірінші раунд әлі. А, бірінші раунд па? Ебать, мынау не мультфильм еді деп ойлансаң қате ғой, иә, конечно. Бля. Мынау мультфильм білмесеңдер білмеймін шеш. Жауап бердіңдер ма? Бля. Ереке, ойлашы. Ереке, қойшы, Ереке, бля, ютубта ақтарып. Ай, бұл. Кунг фу панда 2 икспен бердім саған. Я против. Е, қойыңдаршы. Оны мен өзім білем ғой. Аяқтан Азеке. тартпай. А, қандай фильм? Мен білем ғой, мен білем ғой, мен білем ғой. 200 очко, 200 балл. Ебать, мынау қандай кино еді? Бля, мына фильмді білмесеңдер, мына фильм легенда фильм ғой. Міне, дұрыс па? Молодец! Үй, 2 шеше. икспен беремін саған. 2 икспен бердім. Шу! Екі икстан бере бермейсің. Айтпа, Рома, бір Өзім білем, өзім білем. О, білем ғой Қандай мен ана. фильм? Мен мынаны білем ғой. Мен мынаны білем ғой, жігіттер. Фильмін жарысасыңдар ма? Как она есть, как штик, как штик. Ереке, Ереке, Бля, жауап брат, беріңіз. бля, оған көмектесіп жатыр ғой, жаңа өзінің қыздары бар, Ерекеңнің ше. Бля, қараш. Бля. Ереке, 2 х Дұрыс па? саған. Уф, шүкір. 2 х. Рахмет, Ереке, Аллаға 2 х. шүкір. Рахмет, Тәке. Бля, Ал қандай келесі адамсың? раундқа Басады өтеміз. екенбіз ғой біз де. Екінші раунд, екінші Ей, раунд. болды. Әлі. Болды, Бұдан да шеш. қызық болады. Мықты дуэт, Дуэт. қазақша мемдер, Қазақша мемдер. қазақша хит әндер, Хит әндер. қазақша сериалдар. Қазақша сериалдар. Ема ұзақ па бұл ойын? Бұл Нормально, ойын нормально. Кім Бір таңдайды? сағат, Төрт бір жарым сағат. сағат. Мен Қазақша таңдаймын. фильмдер Ереке. таңдашы, қазақша фильмдер таңдашы. Қазақша. Ереке, сен выбор істейсің. Жек, не ма? Қазақша фильм. Командаға бөлініп кеттік па не біз? Білмеймін ғой. Ебай, мынау Ой, пиздец фильм, мынау ой, брат, Тарантино түсірген ғой Жауап мынаны. беріңдер. Жауап беріңдер. Бірінші жауап Бес берген алатын адамға бер. шығармыз. Бірінші жауап Болды. берген адамға бер. Мысалы, мен. Бірінші Иә, иә, жауап саған, берген. саған бердім, саған бердім. Маған бер мысалы. Мен Иә, мен Маған неге ана- еще менікі мен минус? Маған мен бірінші жауап бердім өткені. Екеуіне минус берді да. Жоқ, мен таңдап отырмын да, еще мен жауап беріп отырмын ғой бірінші. Пас істеу Бұл керек еді ғой общий. негізі. Бұл общий, общий, Ереке, общий. Я не апелляция. Ой, Нет, нет, долбоёб. нет, нет, Қойшы. апелляция нет. Вороной дұрыс қой. Вороныйдан көргенбіз ғой біз оны. Давай, давай, Ереке, сен таңдайсың. Жүргізуші не деген әділетсіз андай. Аргентинаның не судьясысың ба сен? Не Ей, деген? таңдаса Ереке Ереке болсай. таңда, Ереке таңда. Еще маған плюс қашу керек, 500-дер таңдаймын мен тек. Білем ғой мен. Е, мен бастым, міне. Ебать, Э, бірінші секунд. Айтпасайшы. Бірақ фристайл болса қабылдамаймын мен. Жоқ, пока Жоқ, қабылдамаймын, қабылдамаймын. Неге қабылдамайсың? О, ондай емес музыка. Дұрыс емес. Бля, мен білем ғой бұны. Апелляцияға жіберемін мен, брат. Апелляцияға жіберемін. Туған жерім отан ана дейтін өлең ғой ана. Операцияға жіберемін, брат, мен. Аффирмацияға жіберемін мен. Дұрыс емес. Мади, Пока, пока фристайл. Бля, а, қойшы нахуй. Да ну Алға нахуй. Қазақстан. Алға Қазақстан деген трек. Ой, Жер- бля. Зимний олимпиадаға, қыстық олимпиадаға Чат арнап дұрыс шығарған. жазып отырмын ғой негізі. Бүлдірген дейді Әсел. Мықты дуэт. Мықты дуэт. Со ставкой. Ақша, балдарыңды тігесіңдер, балдарыңды. Мен Азикош пен қызым тігіп жіберейін ба балдарымды? Очко тігесіңдер, очко. Е, мен Ау. жауап бердім ғой, неге мен балымды Ади, бермей жатыр? ваша ставка. Отправить, так, ва-банк. Отправить нахуй, давай нахуй, давай ма нахуй, давай нахуй. Тәке, балды қайда тігеді, айтшы соны маған. Бля, білмеймін мен, ойнап көрген Ей, жоқпын ғой. сен балың жоқ, үндемей отыршы. Қалай бал Аналар тігіп мың, үш жүз аналар 1000 тігіп жатыр, анау 1200 тігіп жатыр. Еба, бір-бірімен жарысып жатыр, мынаны қараңдар. Мади мен Азеке екеуі жарысып жатыр. Бля, менде неге көріспейді? 2000 балл Мен тікті. шыға бере ма? Мади, Болғанша. Мади, 2000 балл тікті. Еба. Давай, шеше. Мына, мына, мынаны білмесеңдер енді, мына, мынау қызық. Не істеп жатырмыз, брат? Екеуің балл тігіп жатсыңдар қазір, екеуің Екеуің жарысып жатсыңдар. жарысасыңдар ставкамен. Біреуің тоқтаңдар, ставкадан тоқтаңдар. Тоқташы, сосын тоқташы, барып тоқташы, басталады. тоқтайсаңшы, Я пас Мади. деген бар, сол жақта, сол жақта бар, я пас деген. Сосын? Болды, 2400 тікті Мади. Мына қасындағы. Мықты дуэт деген А, категория бұл. давай, давай, давай. Кім бірінші жауап бере ма? Бля, Жоқ, Мади жауап Бля. береді қазір. А, бірінші Мади ма не? Иә, иә, Мади, өйткені сен пас мына бастың ғой. қасындағысы ма или көрінбей тұрған ба? Ха, көрінбей тұрғаны Көрінбей, қасында уже мықты көрінген ғой. дуэт, мықты дуэт. Тез жаз. Уақытың бітіп жатыр. Молодец! Марат Ай, қой. Сонда, сонда жеңіп кетті ма сонда? Жеңіп. Тек Е, очко сен- алып кетті. Сен пиздец адам екенсің ғой, тәке, ебать. Е, Ей, е, екеуің тіктіңдер ғой, енді сен өзің пас бердің ғой. Оған мен Е, жауап мынау бермеймін ғой. ишак қой маған пас не қыл деген. Я прав нахуй, мен аффирмацияға жіберемін, шеше, үстіңе жазамын нахуй. Я прав нахуй. Нихуя себе на. Е, мен қатысым жоқ қой, екеуіңнің араларыңдағы тема ғой. Мади, таңда. А, мен ба? Ана ғой Е, пасты сериалдар. басқан. Е, 100-ден таңдаңдаршы, 100-ден немене Қазақстан 500-ді сериалдар. басып. Е, е, Ответить, ответить, ответить. Ответ для Басып всех. жатырмын. Е, бля. А, Ереке. Бля. Ал Ереке, Е, не сенде ғой анау, очко жоқ, Байгайстан по-любому ұта алмайсың, ойнамай қойшы, Ереке. Е, ұтамын Байгайс, қазір, көресіңдер ғой. Болып дұрыс қой. Ереке, бәрібір сен Ә, артта қалып кеткенсің, Ереке, бәрібір. Е, басында просто бар ғой. Таңдаш болды Енді я. Әлі ойын алда, әлі Е, ойын әлі алдыда. Сұрақ көп. Ау, Қазақша ау, сериал. Қандай сериалда? Тез Ана, жауап білем беріңдер. қазір, Бля, мен ответить, дохуя сериал түсіріппін ғой, иә, негізі. Ответить, ответить. Жауап беріңдер. Е, мен басып Е, отырмын ғой. болмайды мынау. А, Мынау Ереке қалай бірінші бас қойып отыр? Е, мен дұрыс емес. айттым ғой қазір, озам деп сендерге. Ереке, 1999 очкоңыз бар. Маған бір Е, очкоңызды мынау бересіз бе? судья, пиздец судья екен, мына судья ше, ана. Екеуі дос қой, екеуі дос қой. Қотақ бастар. Бля, қалай көтерілесің сол? Жауап бер, жауап бер тез. Мен бастым да? Дұрыс. Мен болсын. Дұрыс, Ереке. Тоңқайыңыз. Қыстырған, қыстырған құның оң болсын. Иә, иә. Сөйтіп айтады ғой. Бля. Туған күніңмен дегендей. Ай, бля, қыстырған құның оң болсын ше. Осы жақта 2x бар шығар. Нет, не Қандай, нет. қандай сериал? А, болды, мен Білеміз білемін. ғой. Бол, бол, бол. Дауысын естіп қаншасыңдар, қалай басып отқан кейсіз. Е, ебать, сендер пиздец адам екенсіңдер ғой. Қалай бірінші бас қойып отырсыңдар? Солға мына қалай азартникті? Азартник. Мәди, сізге дұрыс жауап. Ебать. Мен басып Ойын ұнап отырмын жатыр ғой. ма сіздерге? Сіздерге ойын ұнап жатыр ма? Жоқ. Қазақша хит әндер. Ұтылған кезде Тыңда, ұнамайды. тыңда, тыңдаңдар. Вопрос для всех. Тез жауап беріңіздер. Мен қатысым жоқ бұл жерде. Ауыл менен қал Бля! Екі адам, Көшемен- бля. Неге бізге кеш басылады? Ұнап жатыр ма? Сені ғана деп. Аза? Не, Азат не ұйықтап қалды. нахуй, не ебать. Слышь, енді ответ басып ал. Жазып отырмын ғой, жазып отырмын ғой. Көшіріп. Е, Ә, е, ауыл мен қала қала дұрыс емес қой, бля, тәке жоқ, қумаш. жоқ, жоқ. Ауыл менен қала деп айтады ғой енді ары қарай. Ауыл мен Е, қала. енді музыканың атын табу керек қой. Қайда болмайды деген олай. өлең емес пе? Дұрыс, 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 дұрыс. Дұрыс. Е, Ба, болмаса мен өзің ойна ведущий болып депсің. Е, Мысалы, ответ беріп қандай жатыр. фильм? Менің, Қандай менің, фильм? менің руым Қожа? Менің атым Қожа. Бош. Жауап бересіңдер, мен қатысым жоқ бұл жерде. Қатысым жоқ, қатысым жоқ. Мен бірінші жауап бердім. Мен бірінші жауап Мәди, бердім. дұрыс. Мен бірінші жауап Бас. бердім. Кім берді дұрыс? Дұрыс жауап бердім ғой, чатым. Бірінші шыққан адамға Возвращение домой ғой, менің атым Қожа, возвращение домой. возвращение домой, нет Да. пути домой ма? Менің атым Қожа дейтін аяқтан кеш шығады да. Менің атым Қожа, месть. Мстители. Менің Так, атым қазақша сериалдар ма? Конкретно ма? Қазақ. Қазақ. Қандай сериал ма? Болды, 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 болды. Баш, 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 баш. Вопрос для всех. Вопрос для всех, но не можем ответить. Ей, мынау по идее рандом ау деймін беретін ответі, иә? Жоқ, мен мына жақта не қабылдап отырамын ғой. Мен емес. Ереке- Ответник басқанды ма? Е, сен маған очко бердің ба жаңа, таке? Жаңа бердім, иә? Очко Бердім ғой. беріп отырса, бір 3000-нан беріп отырса. Енді шеш 20 очкодан беріп отырсың ғой маған. Әлі тұрып қой шеш. Білем мына өлеңді мен. Қандай музыка? Алпайып. Басып отырмыз ғой. Ебать, Азеке. Ә, аза. Ебать, бастым Бірінші ғой. нотасынан ба? Басталмай жатып. Бля. Бля, тоқташы. Орда тобымен айтылған бош дейсіз. Бля, брат, орда Алған емес. аққуым. Брат, мен білемін мынаны, брат, мен жатқа айтып бере аламын мен, брат. А, пас, дұрыс емес. Ей, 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 ей. Қалай дұрыс емес, брат? Дұрыс Орда емес. деп жаздым ғой мен. Жоқ, названиесінде жазу керек артынан. Жаралғанда ғой, брат, сен мына музыканы Жоқ, білмейсің ба не? Жоқ, тексті қате сіздікі. Бля, Ай, Ержан, бәрекелді. Ержан чатқа қарап отыр ғой. Е, мен чатты Белгісіз өзі жан. оқыған адамдар. Саған Жаралғанда Ержан деген не трек? көмектесіп жатыр болса, қызың ереке. Жоқ, жоқ, орда жаралғанда деген не трек ол? Жаралғанда Жиге- намыстан да қаһарман да қалыппыз десейші. Ау, Жиге Мәти. осы музыка білетін Шазам ба еді? Иә. Қазақша мем. Тез, тез, тыңда, қараңдар. Жауап бер. Жауап бер. Ответ мен неге берілмейді маған? Бастым ғой мен. Сен бастың да. Мен бастым ғой. Ереке, босай. Ереке, Мен де шампунь басым. берші. Е, ана дұрыс, дұрыс болу керек еді ғой, мен қателесіп істеп қойдым. Е, мынау пиздец, мен дұрыс жауап берген кезде істеп отқан қарсы тәкеңнің. Мен Ебать, сен қандай адамсың? Болмайды мынау. Ебать, Ай, Мади, Мадидан да алып таста сен. Жігіттер. Мықты дуэт, 400 очко. Екі икспен бер, ана Кім бар? жауап береміз қазір. Қанша? Жауап беріңіздер. Пуш, пуш, пуш. Атамды, атам, атамды танитын шығармын. Бүкіл қазақтың атасы ғой бұл кісі. 2 икспен бердім, Азеке. Радуши, Қайтарып бердім. рахмет ініме. 800. Е, екі Менен икспен қайтпаса да бермей Құдайдан өйтіп, ей. қайтсын деген. Е, өйткені менің кінәм болды ғой жаңа. Қазақша фильмдер мына, келіңдер ана. Бар ма паразам, давай на. Қазақша фильмдер 300 очко. Пуш, пуш, Бүкіл- пуш, Үшеуіңіз жауап бере аласыздар. Бірінші басқан шығармыз енді. Тоқта, Мен бірінші бастым. Азеке, Азеке, А? маған ауру деп тұрсыз ба? Е, болды. Е, мен ғой жазған. Дұрыс, дұрыс. А, білмеймін, бірінші шыққан адамға жауап бердім. Сіз екінші жаздыңыз, өкінішке орай. Бірінші жазу керек қой, бірінші, Аза, бірінші, бірінші. Бірінші. А, бірінші жазу керек па, не? Вопрос, вопрос для всех. Вопрос для всех деп тұр ғой. Болды, болды, ауру дейді. Все, все, все. Осуждаю. Иә. Осуждаем, иә. Так, кім таңдайды? таңдайды? Азеке, Менікі сіз бұл. таңдайсыз. Қазақша фильмдер. Қандай музыка? Ебать, Бір Ереке. Ереке, а басшы ал, Ереке, ал, пиздец болып тұр. А, қандай өлең? Сен Ебать. тыңдаған жоқсың ғой әлі, давай, бар, айтшы ал, жауап бер ал. Ебать. Сонда Ал. сенің әтөре похуй ма? Е, айырып аламын мен, айырып. Ал, Минус, минусқа кіріп кетесіңдер. Той ани дейді. Аниме дей салмадың ба? Той ани ғой. Е, мына өлең. Бол, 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 жауап бер. Енді білем. Азеке, ебать, мынаны таппасаң енді. Е, чатқа қарамай, е, сені көріп отырып мына жақтан. Е, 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 қотақ бас, Аза. Я білмеймін, мен өтірік жаза саламын. Мен білмеймін, білмеймін. Білмеймін. Тракторист деген өлең ғой. Е, жаңа ойлаған ғой, Чат- аз ақсап. Е, чат, чат, начеку болсаңдаршы, чат, жігіттер, қыздар, начеку болсаңдаршы. Мен бүйтемін, короче. Деймін, короче, деймін сол кезде сразу ше. Ә? Че там, Рома? Таңда, Аза. Аза, сіз таңдайсыз. Мықты дуэт, нахуй. Давай ма, нахуй, давай, нахуй. Ол Ал, шеше. кім мына жерде? Месси ғой, брат. Роналду ғой мен дуэтім, брат. Роналду. Жауап беріңдер тез, бәрің жауап бере аласыңдар. Медет данк. Медет таун! А, түсіндім, түсіндім, түсіндім. Неге та? Түсіндім. Молодец. Рахмет, рахмет. Молодец. Мен ғана таңдай берген болсам да, рахат екен, ә? Е, Неге сен, неге сен азан қосып жатрсың, нахуй? Тын, қараңдар, қараңдар. Жауап беріңдер сен тез. Бір мұсылман. Давай. Неге жауап? Ей! Мен бастым ғой дұрыс жауапты. Неге? Боқтамасаңшы. Алла разы болсын дейді. Бір мұсылман шықты ғой, ёб твою мать дегенше анау, апашка. Сол ғой, сол ғой. Азеке, сіз дұрыс жауап бердіңіз негізі. Келесі ойында Е, бля, иә. Қандай сериал мына? Мен ағайындарым ғой. Бильярд ойнаймын мысалы магамен. Ей, мен. Журналист не қылып тұр ана жер артында? Бля, білмеймін. Сонымен бірге түскен ау. Неменеге тұр бұл кісі? Молодец. 200 балл. Рахмет. 200 балдарды алып жатыр әйтеуір ептеп ептеп. Қазақша фильмдер. Бля, күшті еңбектеніпсің бірақ, иә, тәке? Қалай, ұнап жатыр ма ойын сіздерге? Соны айтсаңыздар. Әдемі, әдемі. Бля, мынау Е, не? мынаны білеміз. Қазақша фильмдер 200 балл. Мынаны Бұл білеміз. қандай фильм? Ойланыңыздар. Қызық фильм. Үй Маған ме еді, қалай ұнаған. еді? Үй ме еді, шешесі? Осылай ма еді? Асығып батырып. Молодец. Бля, Кім Чат. берді? Чат, жайсыңдар. Чатым. Чатым, не болған сіздерге? Ай, рахмет. Чатым, не болған сіздерге? Тез тез қимылдасаңыздаршы. Ай, Алла. Бәріміз ұтылып жатырмық қой, жігіттер, қыздар. Тастан. Ұяламын ғой, ұяламын деді. Ал, әндерден. Көтім Тыңдаңдар, қысып тыңдаңдар. отыр, етмей. Мен білемін ғой мен ана. Е, не қылдың? А, ананы білемін мен жаңағы. Енді түсіндің бе? Е, енші етті ғой анау. Не, шешең. Че там? Жоқ ғой, ондай емес. Азеке, Е, бля, Ерболат Ондай Құдайберген, емес. бірақ махаббат Ондай алауы емес. Е, дұрыс Айтайын қой, ба? брат. Қайнап жатыр ыстық қаным дейтін ғой, брат. Махаббат Иә. алауы емес, махаббат алауы емес. Дұрыс қой, брат, махаббат алауы ғой. Ей, дұрыс емес деп айт, дұрыс емес деп айт. Мен Дұрыс ответ емес, Азеке. Е, Ебать, ей, дұрыс қой. Жауап беріңдер, дұрыс емес, Ой, дұрыс емес. Ей, дұрыс қой, Басқаша. Ләззат, ей! Дұрыс қой сен немене? Бля, сен, бля, братан, сен, ебать, тәкен, сен ойлан. Ей, мен дұрыс таптым, бірақ сөзі термин, терминнен ғана қателесіп жатқан шығармын, бірақ дұрыс таптым ғой. Махаббат дұрыс емес. Біз ответ берген де Ебать, жоқпыз на, ғой. ләззат Е, алауы, махаббат алауы, брат. В чем разница? Екі түрлі ғой, екі түрлі ғой. Махаббат пен ләззат. Онда деген сен екі бағана түрлі. ауыл мен қаланы неге дұрыс қылып жібердің онда сен? Сол ғой, сол. А? Сол кезде Еркебұлан не Тоқтар танисыздар ма? Еркебұлан Тоқтар танисыздар ма? Соның залында С, С, басшы, неге бізге басылмайды? А, бля, бля. Тәке, Тәке, Аргентинаның судьясы екен ғой, иә? Соның залында. Дұрыс, дұрыс, Мади. Турнир жасаймын. Мади, Ереке алдыға шығып Бес кетіңдерші жылдан бері десеңіз. Еркебұлан Сен маған Тоқтардың вообще, залында. вообще маған, бля, сен очко қосып жатқан жоқсың ғой сен маған, ей? Ебать, сен әдейі істеп отырсың ба, Тәке? Сайвон. Мәди, таңдашы, Е, Мәди, сен маған очко қосып отқан жоқсың ғой, әлі тұрмын ғой 4999-да. Сен пиздец адам екенсің ғой, нахуй. Вопрос для всех. Тез жауап Давай, беріңдер. давай, давай. Кім дұрыс жауап береді, соған балл беремін. Ойнамаймын, нахуй, пошел нахуй. О, Азеке, екі икс беремін. Менің балымды бер, нахуй. Менің балымды бер. Берем, берем. Нихуя себе, нахуй, мен, бля, Болды, тұр. 4 Иә. сағаттан бері шешем, бәрін жауап беріп жатырмын мына. Бәсе, мен де ойлап қойдым, азаға жетіп қалыппын, құдайға шүкір деп асып баратыр. Азеке, ренжімеңіз, бірақ махаббат емес қой енді, ләззат алауы ғой. Е, Тәке, болса енді. Мен Осы біз. Азеке жауап жазу керек қой енді. Ойын біту үшін. Бітсін. Посы қаяқта десе, посы қаяқта десе маған. Бизнес по-казахски посы жоқ десе маған, ә? Еще мына жақ жеңіп кеткен ба? Мади бірінші жауап берді, Мади бірінші жауап берді. Пиздец Тем адам более екен ғой олар. Шеше. Мен тем более дұрыс жаздым. Иә. Неге енді біздікіне қате ма не? Е, жігіттер. Я твою мать, осы брат ше. Не дейді? Біз бірінші, құдайға шүкір. Дұрыс, дұрыс, Азеке, дұрыс. Мына шеше Анда, анда. дұрыс 100 ақ очко бер маған, ә? Алдындағы очколарды берме на. Берем, берем, келесі раундта берем. Нұрлан мен. Ей, Е, неғып шығып кеттің? Берші ответить. Кім шығып кетті? кім шығып Аза? кетті? Мен шыққан жоқпын. Аза, сен Шығып шығып кетті кеттің. Қалай мен шығып кеттім? Мен шыққан жоқпын, жігіттер. Ештеңе басқан жоқпын. Отключился, отключился деп тұр. Иә, қайтадан кір. Мен әдейі шығарып жібердім ғой сонда сен, Тәке, ә? Жо, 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 жо. 5000 очкодан айырылды ау. Жо, кіре аласың ба, Азеке? Кіре аласың ба? Кодпен кіріп көреді сол бағанағы. Тез тез кірші. А, жоқ, жалғастыра алады екенбіз, жалғастыра алады екенбіз. Жалғастыр. Не мынау? Қандай персонаж мынау? Мен білем, мен білем. Дуэт. Дуэттің ішіндегі. Әрине, дұрыс. Код Дұрыс. емес та. Дұрыс, Азеке. Аттары ғой, Микки Морти ғой, Котопес, мынау Иә. Микки, мынау Морти ғой. Иә, иә, дұрыс, дұрыс. Ей, раунд. менің 7000 очком қайда? Аниме! Аниме бар! Аниме бар, жігіттер, қыздар. Аниме бар, аниме. Е, дорама қоспадың ба ішіне қойды кішкене? Дораманы келесі ойындарда қосамын. Анимесі бар екен, жігіттер. Давай, осы ойнап тастайық, бітірейік сосын, осы раундты Аниме бітірейік. ма? Давай, аниме. Финалы бар ғой осыдан кейін, Азеке. Давай, аниме, шеше, давай ма, нах, давай, нах, әкел. Бұл кім? Бұл кім, Бұл шеше? кім? Мен танимын ғой бұны мен. Мамашка ғой бұл, нағашы ағам ғой мен. Оқыңыздар, оқыңыздар. Нарутоның Нарутоның шешесі, Нарутоның Нарутоның әкесі. Е, бой, Нарутоның бля, мен басып жатырмын ғой. Минато ғой. Минато ғой, атын білемін ғой мен бұның. А, Мади бірінші жауап берді ғой. Бля. Енді бұл кімнің несі екенін білмеймін ғой мен. Наруто інісі ғой, Минато інісі, туған інісі Минато. Шешесі Неге деп- бастыңыз онда? Ойбай, шешең не бір Молодец, аниме көрген екенсіз ғой сіз. Отақбас. Наруто інісі. Нарутоның шешесі ше. Маркалары. Көлік, көліктің маркалары, бля, мынау не? Чанган, Чанган. Жо, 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 оқыңдар, сұрақты оқыңдар. Чанган, китайский Чанган. Оқыңдар сұрақты. BMW-ның логотипі нені білдіреді? BMW-ның логотипі ақ және көк түсті Мен білем, мен компаниялар. білем, білем, мен білем. Мен Б, Б, Е, Б, е, Б, заебал, Б, е. ответить, Б. Б ғой, Б. Бавариян туын білдіреді. Е, Мәди кетті алдыға қарай. Давай, асықпайықшы. Жеңген адамға не берсем болады, білмедім енді. Жеңген адамға Ебать, Мади алдыға кетіп бара жатыр ғой атты. Е, мынаны білем, мынаны білем. Слушай, мен білмеймін шеше мынаны не екенін. Нах. Бәрі білетін шығар бұны. Free Fire ойнайтын бала да біледі бұны. Оқыңдар, оқыңдар. Драгондар, Dragon Lore, Dragon Ball. Жоқ, ответ. Мен білемін ғой мен, ответить. Молодец. Қалай Мен дұрыс мен емес жауап болды? бердім ба? Мен Dragon Lore дедім ғой. Жоқ, ол дұрыс қой, Dragon Lore ғой. Қызыл бас, ол басылмайды. Dragon Lore ғой негізі, бля, білмеймін, ана жерде қате кетіп қалған ау. Вот енді драгондар деп қоя салайық. Е, еще минус бере ма? Ебать, Оны не енді болып жатыр? ответ бермей ақ қою керек еді. Е, мен негізі бәрін ответін дұрыс істеп қойғанмын. Эмодзи арқылы фильм тап дейді. Иә, иә, иә. Мына қандай фильм? Мен білем, мен білем, мен білем, мен білем. Мен білем, мен білем. Мен білем. Мен білем. Жеңген адамға бутылка сыйла. Ма нахуй, салам алейкум нахуй. Шу. Молодец. Молодец. Мә, 2 икс. От души мен класстастарым ғой мынау. Шу. Таңдайын да аза. Футбол Роналду шеше, давай ма нахуй, давай. Сұрақ. Роналду чемпиондар лигасында бір маусымда рекордтық 17 гол соққан қай клубта ойнап жүр? Ойнап жүрді. Молодец. Тоқташы, бля. Ебать, Ереке. 500 балл. А, соңында ғана цифрлар өзгеріп тұр ма? Эмодзи арқылы. Бля, мен үлгере алмай қалдым ғой. Кішкентайдан таңдай берейік та, е? Кішкентайдан таңдай беріңдер, ауыр болады. Давай, давай. Көлік маркалары. Минусқа кеткен. Е, мынау болды, болды, болды. Феррари қай елдікі? 200 очко. Білеміз, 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 білеміз. Өзбекстан ше? Өзбекстан. Жапония. Жапония, Италия, Испания. Әне, бұл менің любимый Е, машинам. бірақ тоқташы, қарашы. Ответить бірінші басып барып экранды басу керек па, әлде экран сразу Иә, басу керек күту па? керек, күту керек екен. Бірінші ответь, сосын экран басу керек екен. Сондай ма? Оны білмедім, жігіттер, мен ойнаған жоқпын бұл ойынды. Ойын және локация. Қандай Е, мынау- карта? Білем ғой, білем, білем, білем. Білем ғой мен аны. Анау Эрангел, карта ма? Мирамар, Шаулдер. Е, блядь. Бас, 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 бас. Мирамар, Мирамар, Мирамар. Бля, мен неге баса алмаймын? Неге мен да Мен неге баса алмаймын? Мына мышканы басып жатырмын ғой кешеден бері, шеше. Криштиану Роналду. Е, кешеден бері басып жатыр ғой мынаны таке. Криштиану Роналдоның толық аты Айта. жөнін білесіз бе? Авейру. Криштиану Роналдо Санто Аверо. Авейру. Мынау Бля, ше. мен оны өзім ұмытып Е, қалдым. блядь. Су деп аса берсе енді ответ. Мади, Мади жауап береді. А, Мәди ма? Мади. Е, мен жауап бердім ғой, дұрыс емес қой. Дұрыс емес қой мынау. Душ Тантуш емес қой, Душ Сантуш Авейро ғой. Аниме көрмеймін ғой, сорама. Содан кейін ғой. Дұрыс емес қой таке мынау. Жоқ, мен мына бәрін негізі дұрыстап қойған едім, білмеймін, қойып кеткен ғой мына программа. Мен Или мына А, Б вариантқа қойып қойғам негізі. Е, бля, мынау мен болмайды емес. ғой мынау. Жігіттер, келесіде дұрыстап істеймін. Мен әлі 4999-ға түсіп тастадым ба қайтадан сонда? Әлемдегі Ең кішкентай көліктің маркасы қандай? Мына көліктің маркасы қандай? Әлемдегі ең кішкентай көлік. Білемін мен. Варианттары шығады қазір. Пел 50, P50, Пел P40, П40, Пел 100. Оп оңай. Міне. Молодец. Негізі дұрыс еді. Дұрыс қой негізі, брат, бля. Иә. Неге менің очком азайып жатыр, ёб твою мать, блядь? Білмеймін, білмеймін, Саймон. Мен Асеке, дұрыс жауап берсем, неге мен кейін қарай кетіп бара жатырмын? Бірінші рет создавать еттім бұндай ойынды, Асеке. Футбол тарихындағы ең биікке секіріп соққан голы команданың екі. Е, Екі заебал, керемет. Өздерің ойнаңдаршы мынаны, блядь, заебал болды мынау. Ойнаңыздаршы, ойнаңыздаршы. Келесіде дұрыстаймын. Ух. Мен сонда қазір бүйтейік онда, кімнің очкосы аз, сол жеңсін онда, шеше. Онда қате берейік те дауыс. Ма, мақұл. А, шешеңнің. А, құдайға шүкір, екеуі де қате ма? Мен голос берген де жоқпын ғой. Білмеймін, мына негізі, бля, мына варианттары бар ғой, дұрыс істеп қойған. Досым, бәрін жігіттер. кейін қарай кетіп бара жатырық қой біз деген. Не 4200 емес? Үшінші орында келе жатырмын ғой, бағанадан бері Ойын дұрыс және жауап беріп локация. Сен аты кім деген? Бұл Аты персонаждың Уф. аты кім? Мен білемін ғой атын. Азамат, Азамат. шеше, иә, иә, Азамат Тревор, қой аты. Мади, Ереке. Қайсысы? Ваш ответить. Бля. Тарсылдатып кетті ғой. Бля, Міне, мынаны- түсінбеймін. Сен қай оймен істедің, бля, ол қосу керек еді ғой, Майкл анау шатастыру керек еді ғой адам. Жоқ, а? Пиздец, Мади болып шықса анау, пиздец қой. Дұрыс емес болып ше жауабымыз. Мына қандай техника? Бұл қандай техника деп аталады? Дұрыс емес болып шығады. Е, блядь, ей, алло, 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 акимат. Мә, шеше, сен өзің білесің ба? Өзі білмейді да, экран жаппай. Аш ана экран. Білмеймін, нахуй. Мына Емес. мына ана дұрыс істеп, дұрыс істеген жеги. Е, Білмеймін. бай, сен, мысалы, бойкот жасайық біз, бля, болмайды мынау. Келесі ойында дұрыстаймын онда. Вариантпен емес, былай жазатын, иә? Таңда азы. Срок, не кетіп жатыр андай. Срок годности өтіп жатыр. Срогың кетіп жатыр. Қандай аниме? Білем, Е, білем. мынаны енді білемін мен. Мен дұрыс жауап Басқа берсең де, қате. қазір керісінше кетесің. Давай, кімнің Ей, очкосы Жауап аз, сол беріңдер, жауап жеңсін. беріңдер, жауап беріңдер. Пикачу ма? Е, Анименің жоқ, аты қандай? Пикачу ғой мынау. жоқ, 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 Пикачу емес ол. Пикачу мынау. Фишкасын талай ойнадық қой. Покемон ғой негізі. Покемон ғой. Бірақ Енді е, нақсын Пикачу дұрыс деген- қылып жатсың енді оны. Сол ғой, Дұрыс емес покемон. қой. Аты. Азекең жыламасын деп Болмайды олай 600 жылау керек. 600 очко бердім. Мына қандай фильм? Тез тез 500 500 балл. Қандай фильм? На, ба, айтшы ал, Ереке. Пиздец, кәдімгі бірінші белгіледің ғой, Ереке, давай. ал. Призрак. Не, Келесіде не варианттар призрак, не қоспаймын. призрак? Призрак дей ме? Көріп тұрық призракті, үш призракті. Примерно осылай еді. Дұрыс емес. Қате. Қате ма не? Мен білмеймін, мысалы, мен жауап Жауап бермеймін беріңдер, мынаған. жауап беріңдер, жауап бер. Қой, сен жауап берейін ал. Так, аты бұның Жоқ, андай бар еді ғой, андай бүйтіп привидение кино бар еді ғой, призраками жүретін. Қолдарына ұстап алып. Е, мен білмеймін, брат, бля, жауап бере салдым. Просто жауап бере салдым, родной. Скип ету Әрине, үшін. дұрыс. Охота за привидениями, призрактың разницасы не? Война миров Е, дұрыс болсын ба? вообще. Е, вообще Бля, дұрыс. анау, болмайды сол ғой. Дұрыс емес қой, Война әке, миров дұрыстап дұрыс істей. қой. Я, Азеке айтшы, дұрыс қой. Е, нормально кетіп жатыр ойын, жігіттер, жүрсіңдер ма? Е, бәрі Жүре по ма, правилам. онда? Жоқ, мен де бағана андай дұрыс түсінбей қалдым да, короче. Кейін кейін дұрыстап қарасам, нормально екен ойын. Нормальный ойын екен. Ответ баспай ақ та қояйықшы. Я, Жауап беріңдер, жауап тік, беріңдер, не отыр? жауап беріңдер. Қандай фильм? Мен білем. Келесіде, жігіттер, вариант қоймаймын. Значит, вариант бар ғой, тупить еткен. Мен негізі бәріне дұрыс қойып шыққам. Ереке, дұрыс. Тоңқайыңыз. А, дұрыс болса тоңқая ма не? Давай дұрыс жауап берейін онда. А, бля, таңдайды екенбіз. А. Бош, тез бітірейікші мынау еще тозақты. Кешіріңіздер. Hyundai логотипі нені білдіреді? Нені білдіреді? Т деген әріпті білдіреді де. Ашшы тез сізде. Н деген әріп. Бұл, бля, мен білмеймін. Так, Компания мен клиенттің түсті көп әңгіме жазылып тұр ғой. Сол шығар. Мен мынау с ғой, с ғой. Мына бүйтіп амандасып тұрған знак қой мынау, екі адам ғой бір бірімен амандасып тұрған. Дұрыс. Дұрыс. Түсіндіңдер ма? Шіріктер кілең, бомждар ебаный. Біз Hyundai айдамаймыз ғой. Қандай фильм? Мен А, білем мына ғой, кино. мен білем ғой, мен жауап бердім. Ана ғой, она. А, бекер айттыңыз. Жоқ, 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 мен жауап беремін, енді мен жауап беремін, енді мен жауап беремін. Енді мен жауап беремін. Маған Е, емес. болды, болды, Она ғой, болды. дұрыс емес қой мынау. Она деп естіледі ғой, қалады ғой. Жеңейік та, құдай ау. Ай, блядь. Давай, давай, давай. Әдейі мен не қылып едім ше? Уно дейді ғой біреу мына жақта чатта. Криштиану Роналду Юнайтедке ең алғаш келгенде қай номерді алғысы келді? 28, 20. 9 номерді алғысы келді, 9 номер. Дұрыс емес, қате. 9 алғысы келді, кейінгі кезде потом 7-ні алды ол. Ей, долбоеб, Сұрақты 9 оқысаңшы. алғысы келді ғой. Сұрақты оқысаңшы, сұрақты оқысаңшы. Юнайтед келген кезде 9 алғысы келді ғой ол. 7-ні берді, 7-ні берді деп тұр ғой ана жерде. Сен Дұрыс. Роналду туралы тарихын білмейді екенсің сен, інім. Ой, сорлысыңдар, а, бля. Бля, мынау пиздец болды мынау. Қандай муз не? А? Мынау Франки қоятын музыка емес пе? Не музыка мынау? Мен білем. Біз білеміз. Біз білеміз. Ебать. Біз білеміз. Біздің 250 адамның атынан Пошел. Жоқ, Тәке, жазбай жат, неғып не істеп тастадың, отказываться тастадың? Мынаны қара да, Чересчур кетіп жатсың ғой сен ол. Или ойнамай мына қой. қуып, тоқта, мына қуып кетті, мына бар ғой, мынау қуып. Бля, Нарутосын Еще Соға. Пожаловаться нахуй. мына жақта күлпәштікіне ответ тұр. Жо, мен бәрін қойып шыққам. Өздерің кейін көресіңдер ғой программаны қойып. Сол кезде түсінесіңдер. Еш, еш. Таста. Кім басты? Ереке. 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 Кас, кас. Ана қара түсіріп алып жатыр, ана, ана, ИИ-дан сұрайын деп жатыр. Кім? Дұрыс, 8 жасынан бастады. Футболдан хабар жоқ адам. Анимені басшы, інім. Қара футболкадегі інім. Анимені басшы. Бұл, бұл, кепкедегі жігіт. Вопрос для всех. Бәріңіз жауап бере аласыздар. Команданың номер саны қандай? Ебай, мен ұмытып қалдым мынаны. Команданың номер Бір, саны екі, үш, төрт. Мади. Сен давай, осы жол дұрыс болатын шығар енді. Қате, Ереке. Төртеуі ғой енді жерде. Дұрыс. Номер. Команданың номер саны. Мади жауап бер. Номер. Номер. Не болып қалды? Да, нет, минус 200. Мади. 7 Жауап дейді. бердің ғой? Неге 7, неге Номер. 7? Роналду Номер бар жеті. ғой командасында. А, бесеу болып сонымен шығып кеткен ба? Иә, иә. Қуып кетті, программа қуып кетті. Білмеймін, мынаның бәрін дұрыстап қойған мен бүкіл жерге. Рахмет, Мен таңдаймын ба қате жауап беріп? Ойын Неге? және Ой, локация. бля. Қандай карта бұл? Бұл әрине мен үй жағым бұл, мынау мен үй жағым ғой. Даст 2, Assault или Motion. Меншін. Дұрыс болмай қаласың. Дұрыс. Бля, айырып бере Көрдіңдер ма? жатырмын шеш. Мына жерде дұрыс істеді. Эмоция арқылы фильм тап деген ше. Менікі ғой мына. Так, мен Қандай білемін фильм? ғой оны. Бол, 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 бол. Андай емес өйтіп. Не дейтін еді ана? Жауап беріңіз, жауап беріңіз тез тез. Пас мен. Минусқа кеткенше пас бере салған дұрыс қой. Бәрі оңай. Неге кеш келіп жатыр Рома сен сообщение? Молодец. Әдемі, әдемі, Гарри әдемі. Поттер. Әдемі, өте жақсы ойын болып жатыр, негізі маған ұнап жатыр. Келесіде варианттар А чё, қоймаймын, а чё, варианттар Ереке настроениең жоқ? Ұтылып Қандай отырмын. көлік? А чё, неге настроение жоқ? А чё, не болды? Әділетсіздік Chevrolet- болып отыр мына. Апелляция беру керек. Chevrolet Cobalt, Chrysler или Rolls Royce? Chrysler. Дұрыс. Дұрыс Chrysler. таптыңыз. Мен мен менің мен менде Сөйтші, болған ойын осындай және машина. Ойын, ойын және локация. Қандай ойын? Мына білемін ғой мен аны. Жауап беріңіз онда. Мына мен туған жерім ғой. Туған жерім ғой мынау. Келесіде жер- вариант қоймаймын, жігіттер. Вариант Киберпанк, қойса, киберпанк, киберпанк. вариант Эрангел. қойса ше, қуат екен мына ойын. Сол үшін вариант Эрангел. қоймаймын. Киберпанк қой. Ереке. Жоқ, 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 жоқ. Иә, иә. Молодец, GTA. Молодец. GTA қайсысы енді? 5 деп жаз деп айтпағанға шүкір әйтеуір. Е, Владимир хиле екен ғой, сен деп жүрсек, Тәке. 100 очкодан бар ғой, Жоқ, Тәке. жоқ, мен создавать еттім. Мен создавать еттім. Жоқ, болған шығар, иә? Владимир қазақша. Болған шығар. А? Жоқ, міне. А, финал ғой, финал. Оқыңдар, финал деп тұр. А, финал ма не мынау? Иә, сен бірдеңке басасың, по-моему. Мен ответить басадым. А, жоқ, сен басады екенсің. Давай, рандом, давай, рандом, жігіттер, рандом, давайте, рандом. Рандом ішінде Әділетті қызық болсын. нәрсе бар, по-моему. Әділет партиясы болсын, давайте, рандом. Е, не болды? Убирает тему. Мультикті алып таста, мультикті алып таста. А, біз Мультикті алып алып таста. алып тастап жатырық па, не? Иә, алып А, таста. мен Мультикті алып таста. таңдап жатырмын деп ойлап отырмын ғой бағанадан. Мультикті алып таста. Баса, Ереке! Е, сөйтіп айтыңдарсайшы. Енді, Ответить басып бля, отырмын ғой. фильмді алып тастайса, сериал мен ТикТок қалсын. Да, мен нені алып тастайын? Давай, давай, давай. Жігіттер, чатым, сендер айтқандарың Алып тастадың чатым. ғой жаңа. Не, Чатым. міне, алып тастап жатсыңдар, е, бастауға болмай ма, не? Сендердің айтқандарың чатым. Е, Е, екеуі де қызық, екеуі де қызық. Тикток, тикток, тикток. Давай сериал қалдыр. Бля, екеуі де қызық еді ғой. Сериал дейді, Шалқан. ответьте на вопрос в конце видео дейді. Қандай видео? Е, 100 балдан тігіңдер бәрің. Мына жерде бар ғой, қателеспесем, 1000 балл ғой деймін. 1000 балл береді. 100 балдан қоямыз ба? 200-ден қоямыз. Похуй, короче. 1000 қойдым мен. Жоқ, ставка қойыла ма, не? Иә. Әш. Тәуекел. 500 532 бас сериал. кейіпкер тергеушінің аты кім? Ал, Білемін. Бірдеңе, бірдеңе. Амбассадор Умуда. Молодец! 1000 очко тіктім, 1000 очком келе ме қайтып? Келмейді. Неге? Келесі сіздер жауап беріңіздер. Мына скопировать етіп жазып жіберген ба? Бля, ұмытып қалыппын ғой мен сериалда. Қанша очко берді маған? Бля, білмеймін. Неге қалғандары ана, бля, ана үш категория қызық еді негізі ше. Тәке, Тәке. Не, Шалқар ғой, ей! Тәке, Тәке. Мен 1000 очко тіктім да, 1008 очко ұтқансың ғой. 8 очко үшін рисковать еттім ба мен? Е, бля, мынау чё за хуйня? Шалке. Ал, бірінші орында бізде Азеке екен. Менің подписчиктерім бірінші орында, тазасын айтайын, мен мойындайын. Менің өзімнің жаныма жақын чатым. А, сіздерді құттықтаймын. Оценить пакетті басасыңдар да.